Мақтарал аудандағы жаңалықтармен жалғастырамыз. Мырзашөл жұртының басынан өткізген төтенше жағдайдың да артта қалғанына 6 айға жуықтады. Фирдауси, Өргебас, Женіс тұрғындары үшін бой көтеріп жатқан Мырзакенттегі жаңа мөлтек ауданның кескіні келісті, сәулеті сәнді. Аяқтауына апталық жұмыстар ғана қалды. Мақтаралдық ағайынның көптен күткен жаңа баспаналарына да қол жеткізіп үлгергендері бар. Құрылысы біткен үйлер су және жылу жүйесімен толық қамтамасыз етілген. Мақтаралға табан тірегенен ақ көшелердегі жаңа тұрғызылған үйлер мен жаңа өмірге, мекендегі тұшымды тірлікке куә боласыз. Құрылысшылардың күн-түндемей еңбектенуі нәтижесінде өмірге қайта келген жаңа ауылға бүгінде көңіл толады. Бұған дейін құтты қонысына ие болған тұрғындар өз үйім өлең төсегім деп аяқ созып, өз тірліктерін кешіп жатса, басқа да ауылдастар қашан үйіміз бітеді деп құрылыс жұмыстарын көзден таса етпей жүр. Мемлекет басшысының тікелей қолдауының арқасында және Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеевтің қадағалауымен қысқа мерзімде тасқыннан зардап шеккен Фердауси, Өргебас, Жаңатұрмыс елді мекендерін қалпына келтіру жұмыстары тиянақты атқарылды. Адамды қуантқаннан артық бақыт жоқ. Көктемдегі жағдайды ұмытуға болмайды. Десек те оның орнын толтыруға бар күш салынған. Алдағы 19 қазан күні Мырзакентте бой көтерген 398 үйдің тұрғындарына баспана кілті табысталып, үйлеріне толық қоныстанатын болады. Ол қазір мынау үйлердің бәрі бір типті. Ешқандай барлық 380 үйдің бәрі 100 шаршы метрден тұрады. Жалпы қазіргі тұрғындарға бәрі жағдай жасалған. Келіп сапасы өзіміздің қадағалауымызда барлық өз құрылыс нормаларына сәйкес жүргізілді. 100% біз бір күнде бәріне бір уақытта беруге шешілген. 386 үй салынып бітті, дайын тұр. Соның бәрін осы үш елді мекеннің тұрғындарын толық бәрін 100% осыға жайғастырамыз. Қосымша жарықтандыру 100% біткен бізде. На газ жүйелері 100% біткен. 1500-нан астам тұрғыны бар Өргебас ауылында 209 үй орналасқан. 194 үй толық бұзылып, қайта тұрғызылды. Үрейдің бәрі артта қалды. Бұрынғыдай емес, халықтың жүзінен ерекше жылылық сезіледі. Ауыл тұрғындары мемлекет тарапынан берілген 17 миллион теңге қаражатқа өз қалалары бойынша үй салуда. Солардың бірі жаңа үйде қуанышқа кенеліп жатқан Өргебастағы Бірлік көшесінің тұрғыны Жәнібек Омаров. Олар отбасымен кең жарық үйге кіріп қуануда. Үш ай мерзімде үйімнің орнына хан сарайындай баспана салып берді деп мемлекеттің қиын сәтте берген қамқорлығына алғысын айтты. Байқаласында бұрынғы ескі үйден қараған қазіргі жаңа үй өте әсерлі болады ғой. Бәрі бітті, Құдайға шүкір. Мына бәріне заманауи, бәрінің қазір ішінде ванна бәрі бар, кухнясы бар. Елбасымызға, әкім, облыс әкімі Шөкеевке рахметімізді айтамыз. Мына сырттан келіп жатқан көмектер бар қаншама. Бұны неше жылда бітіріп жатқандар да бар ғой, 2-3 жылда бітіріп жатқан. Біздер қазір 3 айда бітірдік, міне үйге кіріп алдық, 10 шақты күн болды. Оған дейін мына сыртта жаттық, басқа жақта болдық, көрші ауылдарда да болдық. Әкім келіп кетті кеше, Шөкеев мырза. Ол да оң бағасын беріп кетті. Барлығына рахмет айтамыз. Мына сырттан көмектерінде продуктілер келді қанша, көмек ақша келді қаржылай. Сонымен қатар елді мекендерде ауыз су жүйелері жаңартылып, су шайып кеткен жолдар жөнделіп жатыр. 200 орындық жаңа мектеп салынып, ескі мектеп ғимаратында ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілген. Елбасымызға, президентімізге, үкімет басшыларына, облыс басшыларына және аудан басшыларына көп-көп рахметімізді айтамыз. Өйткені халқымыздың барлық тұрмыс жағдайына мән беріп, қаражат қарастырып, қаражатқа тұрғын үйлер салдырып бергеніне көп-көп алғысымызды айтамыз. Оған бүкіл халқымыздың бәрі ризашылығын білдіріп жатыр. Сонымен қатар мынау Мырзакент, Мақтарал ауданының орталығындағы Мырзакент кентінде шағын мөлтек ауданы ашылып, ол жерде 386 үй бір елді мекенге, екі елді мекенге, үш елді мекенге үй тұрғын үй салынып беріп жатыр үкімет тарапынан. Жаңағы фондтар бар, енді ол жерде әр мекемелер бар жерде. Құдай қаласа ол жерге 19-ына Құдай қаласа халыққа кілттерін тапсырамыз. Өмірзақ Исаевич апта сайын келіп осы су басқан елді мекендерін аралап құрылыс жұмыстарымен танысып
автосайын келіп атыр. Халқымызда бәрі риза қазіргі. Қаражатты уақытылы берді, уақытылы бәрін салып не алып атыр. Субсидия да алып атыр жерлеріне. Кешегі су басқан кезде 4000 гектарымыз су басып кеткен. Оғанда жаңағы төлемақы төлеп берді. Білек біріктіргенде бітпейтінісің жоқтығын дәлелдеген Мақтаралдағы қарқынды жұмыс осылай жалғасып, жұртшылық оның игілігіне бөленген. Облыс әкімі жаңа үйлер пайдалануға берілген сайын әр шаңыраққа кіріп, құтты болсын айтып келеді. Әр бөлме қажеттіліктермен жабдықталып, Астана Моторс компаниясының атынан жатын бөлмеге жиһаз сыйлыққа беріліп отыр. Жаңа үйлерге жылу жүйесімен қатар интернет желісі де орнатылған. Міне, жаңарған Мақтаралдың бүгінгі тыныс-тіршілігі осындай. Салтанат Рүстембекова, Турекханов, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.